Поздравления, пожелания для фанатов вашего друга. Ассаламу алейкум, ваша жиналган хаум. Қалдарыңыз қалай? Жақсыла? Димаш жақсы көреміз а? Хорошо, будем на русском говорить. Спасибо, то, что поддерживаете Димаша, нашего дорогого Димаша. И, конечно же, за счет Димаша мы также познакомились с вами. И мы очень рады, мы вас всех любим, мы вас всех уважаем. И Димаш, честно сказать, вас всех, каждого любит по-особенному. И поэтому я очень благодарен, то, что вы есть у него и вы есть у нас. И, как бы сказать, мы все вас любим очень сильно. Спасибо, то, что пришли. Спасибо, то, что всегда его поддерживаете. Барлықтарыңызға Аллах тағала разы болсын. So, especially for English-speaking friends that are present here and international fans. Thank you so much for being here. Thank you for supporting Dimash, for always being there for him. We love you so much. And I have to tell you that Dimash loves each and every single one of you in his own way. And he loves you so much. Thank you so, so much for support. Алпамыс, у меня для начала просьба, пойдем в центр, а то кого-то стесняешься, боишься кого-то, пойдем. Ну, теперь можешь смело говорить. Ассаламу алейкум, достар, құрметті, нағыз сіздердің ең бірінші осы бастарыңызды қосып отырған Димаш Достар фан-клубы, яғни атын өз айтып тұр, достар деп, сондықтан біздің Айсултан екеуміздің бұл кешке келмеуіміз дұрыс емес, сондықтан нағыз Димаш Достар болғандықтан бүгін арнайы келдік сіздерге. Thank you so much for coming, and thank you, Dimash Dostar, for arranging this event and for uniting all the fans from around the world. Рахмет. Өздеріңіз білесіздер, мен Димаштың қасында ең көп жүретін адамдардың бірімін. Оның түнде де қасында боламын, кей кезде күндізде қасында боламын. Димаш сіздерсіз ешкім емес білесіздер, да? Ол сіздердің арқаларында өзі жарқырап өнер көрсетеді, сіздердің арқаларында олар бірге өнер көрсетіп, жетістіктен жетістікке жете береді. Сондықтан ең бірінші баш Димашқа рахмет айтқым келеді, себебі сіздер егер Димаш болмаса, мен сізді білмейтін едім, сіз Астанаға келмейтін едіңіз, Семейден, да? Гауһарсызды танымайтын едім, Мадинамен таныспас едім, Дананы танымайтын едім, да? Анжеде Оразгүл апай тұрмайтын едім, андай болып. Осындай бір әдемі кешке Астанаға ана аяқтан шетелден қонақтарымыз келмейтін еді, осы барлығы Димаштың арқасы. Сондықтан Димашқа сіздер емес, Димашқа рахмет айтып келеді осы үшін. Қошемет ұмытпайық Димашқа. That came, and also if it weren't for Dimash, then I wouldn't be able to meet you, and I'm so happy that Dimash is here. Because of Dimash, I'm able to know you, all the beautiful people, his fans. So I wish you all the best, and it's amazing that Dimash, because of just one person, we are all united here tonight. Thank you. Шынымен де, ал енді сіздерге айтатыным, бүгінде келген кештерін жаңа келерін алында Димашқа қасына жақындап айтамын да, Димаш деген өзің білесің ба? Димаш достарының көмірін ұйымдастырған, саған айттық, ол білет барлығын. Шынымен де, Айсултан сөзімді шындай түседі, өте қатты толқып отыр. Мен жоқпын дейді айтады, қандай күшті дейді, оны ешқандай әшінде ондай болған жоқ дейді, мен жоқпын ол жерде дейді, бірақ мен атынан керемет шаңырап өтіп атыр дейді да. Сондықтан Димаштың жаңында сол сөзі көзі толқып жасаурап кетті да. Сондай сезім сыйлаған Димашқа, менің жан досыма, Айсултанның жан досына, осындай сезім сыйлаған сіздерге үлкен рахмет. Right before arriving to this event, I came up to Dimash and I said, do you remember, do you know that tonight Dimash Dostar is organizing this beautiful event? And he said, yes, of course I do. And he's very busy preparing for tomorrow's concert. And when he's just very, very much thankful for this. And when he was saying those words, he kind of got a teary eye. Wow. So he loves you so much. He loves us so much. Thank you.
өте қуаныштымын мына жерде әртүрлі кісілер кішкентай қыздар үлкен кісілер әртүрлі жастағылар баршаңызға шын жүректен рахмет айтамын мен көп сөз сөйлеп келіп тұрған жоқ мен сіздерге бүгін жақсы екі бірдей бұл кеш бүгінгі қазір болайын деп тұрған кеш тарихи нәрсе екі бірдей жаңа өнер адамдардың өнерге шығайын деп жатырған үлкен адамдардың сіздер мен біздер тұсауын кесеміз бүгін There are so many different people, so many different nations and ages, and this night tonight is making a history. This night tonight is gonna be a great night. Димаш, бұл жерде болу керек еді, тек қана бұл кеш үшін емес, осы номерларды көру үшін. Сондықтан Димашқа осы қазіргі болатын сәтті жету үшін видеоларыңызды, телефондарыңызды дайындаңыздар, телефонға түсіріп алу керексіздер. Dimash actually, he really would have loved to be here, but he couldn't make it. So we are going to present you some special performance. Round of applause. Бірінші таныстыра айтатыным, Димаштың жақын достары, оның 10 жылдан бері дос болып келе жатырған Айсултанды білесіздер? Айсултан бүгіннен бастап ән айтатын болады. Әдейсіздер. Best friends of our beloved Dimash, and from tonight on, Aisultan is actually going to sing. Winnie, are you here? Winnie, you're going to sing. We're going to sing to you, Winnie. And we have two friends that will help us tonight. Is there a reason why Dimash died out of the Tarkan Gizir, died out of the Bogan Gizir? Then what's the Yikishigan Shashana Pulana? Do you remember? Олар енді бүгіннен бастап Қазақстан әлем барлық ел үшін жаңа домбырадан құрылған жаңа топ болады. Бірақ алдағы ол танымал түсінгенін көресіздер алдағы уақытта. Ертең Димаштың концертінде олар өнер көрсетеді. Бірақ бүгін олар ең бірінші рет тұсауын кесейін деп отырмын сіздердің алдарыңызда. Guys are performing for the first time, and tonight, from tonight on, they will become the great and popular, well-known musicians. Қабылауымызда бұл топтың аты Бастау. Итак, друзья, давайте поприветствуем. Дальше Айсултан тынды. Димаш is busy now. Первый сухай специально для вас, Айсултан, с музыкальной композицией. He said, как известно, он начал петь. You ready for the performance? Это в какой-то степени его вдохновил Димаш, да? Да, естественно. Айсултан! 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 Барабан будет, нет? Айсултан! Сегодня барабана не будет. Сегодня будет вокал. Айсултан! Можете создать новую фан-группу Айсултана. Pero me, y tengo más urgente la cruz.
больше не догонит. Может быть, я вернусь когда-нибудь, этим городом заклянусь и прогнусь. Попомни нас, он помни нас, и мы все помним, как сейчас. Может быть, я вернусь когда-нибудь, этим городом заклянусь и прогнусь. Попомни нас, он помни нас, и мы все помним, помним. Может быть, я вернусь когда-нибудь, сондықтан келесі топта бастау дайыстамыз жатыр.